3 август 2020 жылға қарата статистикалық малымат бойынша, ақырқы 24 сағаттың ішінде республикамызда лабораториялық және клиникалық эпидемиологиялық тастықталған COVID-19 диагнозы қойылған 653 бейтап дарланып орқаналардан шығарылған. Кече орқанадан айығып шыққан ең ұлғайған қария 101 жаста және 80-ден ашқан бейтап айығып шығарылды. Бұл бейтаптар медициналық қызматкерлерден тымбас күжірмен емгегінің негізінде дарланып айығып шығып жатады. Бұл жөнінде дағы бір жолы белгілеп, сіздерді өзіңіздердің және өзіңіздердің жақындарыңыздардың денсаулығыңыздарға жауапкершілікпенен қарап, егер орнын симптомдары пайда болса, сөзсіз түрде үй-бүлілік медицина борборларына қайрылыңыздарды дағы бір жолы сұранып кетеміз. Ал эми 2020 жылдың 3 августына қарата республикада лабораториялық және клиникалық эпидемиологиялық тастықталған COVID-19 орусының жаңы учурларына қайрылсақ, бүгін 410 учур катталды. Алардын ичинен лабораториялық тастықталған учурлардын саны 96-ны түзүп, Бишкек шаарында 6, Чүй облусунда 4, Ош шаарында 22, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 9, Талас облусунда 1, Жалабат облусунда 14, Баткен облусунда 31, Ош облусунда 8 учур катталды. Клиникалық эпидемиологиялық тастықталған учурлардың саны 314-тү түзді. Алардың ішінен Бишкек шаарында 88 учур, Чүй облысында 29, Ош шаарында 25, Нарын облысында 11, Ысык Көл облысында 57, Талас облысында 7, Жалабат облысында 23, Баткен облысында 3, Ош облысында 71 учур катталды. Жалпылап айтқанда 37129 учур катталған. Алардың ішінен лабораториялық тастықталған учурлардың жалпы саны 16787-ні түзді. Ал эми клиникалық эпидемиологиялық тастықталған учурлардың саны 20342-ні түзді. Стационарларда жатқан бейтаптар бүгінгі күнде 7792-ні түзді. Алардың ішінен 2603 лаборатория тарапынан тастықталған учурлар, ал эми 5189 бейтап клиникалық эпидемиологиялық жақтан тастықталған COVID-19 диагнозы менен дарыланып жатады. Бір сутка ішінде лабораториялық тастықталған және клиникалық эпидемиологиялық тастықталған COVID-19 ілдетінен республика бойынша 11 өлім қатталды. Алардың ішінен Бишкек шаарында 4, Ош шаарында 1, Чүй облысында 1, Ысык Көл облысында учурлар қатталған жоқ. Ош облысында учурлар катталган жок, Талас облысында катталган жок, Баткен облысында 1 учур, Жалабат облысында 3 учур, жана Нарын облысында 1 учур катталды. 3 август 2020 жылга карата медициналык кызматкерлердин арасында коронавирус жуктуруп алган кызматкерлердин саны 20-ны түздү. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.